Айвазовский, Густав Пруха, Хальцман секілді әлемді мойындатқан суретшілердің туындылары алғаш рет көпшіліктің назарына ұсынылып отыр. Қарапайым тұрғындар әлемдік өнер жауқарына жақындау бақытына ие болмас беді. Көрме Астанадан келген мәртебелі қонақтардың құрметіне арнайы ұйымдастырылған. Атынан атыркүйтін шеберлер салған картиналардың Шымкентте бар екені бұрын соңды айтылмай келгеннің өзге де себебі бар. Ең бірінші оларды сақтайтын қауіпсіз орын жоқ. Оларға арнайы орын керек қой негізі ескі суреттерге. 10 градустан 30 градус шылдың болу керек. Температурасы бар сақталады. Лажыс болу керек. Сенің одан жоғары болмайды. Бұл картиналардың ең арзаны 5 миллион евро тұрады. Алайда 3-ші мегаполисте оларды зерттейтін орталық жоқ. Сондықтан оларды түп нұсқа деп кесіп айту да қиын. Әзірге мұражай қызметкерлерінің сөзіне сенуден басқа амал жоқ. Бейнелі өнерінің бұл әлемдік жауқарлары жемқорлардан тәркіленген. Әзірге мәртебелі меймандарға ғана шығарылатын қымбат картиналар қарапайым халыққа көрсетілмейді. Ғалымжан Кенжебек, Амантай Әуелбеков, Абзал Трабеков, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.